Бұл өңірдегі футбол сүйер қауымның өткен жылғана қыран клубына көрсеткен қошеметі. Женіске жанкерлермен бірге жеткен команданың бүгінгі көңілкүйі бұрынғыдай емес. Себебі Түркістан облысының намысын қорғайтын команда жет айдан бері жалақыға қол жеткіз алмай жүр. Жарысқа барудың өзі мұңға айналған ойыншылар автобустан түскен бетте жасыл алаңға шығатын болған. Ол біз где-то 2,5 суткада жол жүріп бардық. Жол жаман болады, білесіздер. Балдар питаниясы. Содан кейін біз ойынға, мысалы, біз сағат 4-те ойнайтын болсақ, біз кешкі сағат 9-да 10-да келіп жеттік сол жерге. Ойын өткізіп алдық. Тренерім попросить еткізіп, ойын перенесли. Судьяма объяснили, перенесли. Получилось так, бір күнде біз екі ойын ойнадық, сразу. Екі ойын ойнадық. Соны кеше біз Қырықбаевқа айтып атсақ, оны, ол мен, маған қызық емес ол дейді. Сол жерде балдар екінші ойында уже судырғыстап, аяқтары құлап атыр мысалы. Осылай деп ашынған жаттықтырушыларға Түркістан облысы әкімінің орынбасарына барудан басқа амал қалмаған. Сөздерінше жартылай мемлекеттік команда жағдайын тыңдаудың орнына жауаптылар кінәлін іздеп шығарып салыпты. Айта кетейік, командаға облыс қоржынан бөлінетін қаржы 381 миллион теңге болатын. Алайда қатарына екінші лиганы қосты деген айыппен биылғы бюджет 100 миллион теңгеге бірақ қысқартылған. Господин Қырықбаев. Әкімдікке барғанымызда Қырықбаев мырза сендерді Шөкеевке кім жібереді деп күлді. Журналистерге шағымданып, керек болса Нұрсұлтан қаласына да барамыз дедік. Не істесеңдер де өздерің білесіңдер деді. Олардың бар көздегені біздің екінші лиганы жауып тастау. Ал футболды түсіне білген адамға екінші лига ауадай қажет. Себебі бүгінгі ойыншылардың ізін басатын өз шәкірттеріміз болуы шарт. Мұның барлығы команданы жабудың амалы деп білеміз. Түркістан облысындағы жалғыз футбол команданың ендігі жағдайын сұрап барғанымызда Полат Қырықбаев бәрінің оңалатынына сендіруге тырысты. Тіпті Түркістан облысы спорт басқармасы басшысы команда болашағына өзінше жоспарда жасап қойған. Келесі жылы құлақласа қыран командасын тұранға бауыстырамыз да, содан премьер лига шығады келесі жылы. Осы жағдайыма жасаймыз. Тұран командасы премьер лига шығу үшін. Тек қасындағы жүргендер кетсе болды. Қасында жүрген не бір алаяқтар жүр қасында. Солай кетсе болды. Басқа әңгіме жоқ. Полат Қырықбаев ендігі қайырды мәслихат отырысынан күтетінін айтты. Жет айдан бері жалақы ала алмай жүрген 100 отбасының мәселесі келесі айдағы жиында шешілуі мүмкін. Назерке Өкібазова, Джабраиль Касымов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.